Өзгеде ақпараттар, Шел ауданда Алаш ардақтысы Мұстафа Шоқайға арналған рухани тоғысу жаңылмаған жүрек атты жылжымалы көрме ұйымдастырылды. Рухани һәм танымдық шараның өтуіне Астана қаласындағы Мұстафа Шоқай атындағы нөмірі 51-ші мектеп ұжымы ұйытқы болды. Жас Мұстафа танушылар көпшілік назарына түрк әлемінің көсемі туралы бұрын соңды еш жерде жарияланбаған қызықты фотосуреттер ұсынды. Делегация өкілдері әуелі аудан орталығындағы Мұстафа Шоқай ескерткішіне гүл шоғын қойып, Алаш ардақтысының рухына тағзым етті. Бұдан соң Ыбырай Жақаев Нартай Бекежанов атындағы музейге барып, ауданның тарихы және өңірдің өсіп өркендеуіне үлес қосқан тау тұлғалардың өмір жолымен танысты. Музейлер өте құнды экспонаттарға бай. Күріш атасы Ыбырай Жақаевтың өзінің өмір деректермен таныс болдық. Ән атасы осы Нартайдың да жүріп өткен жолы, өзінің пайдаланған заттарымен таныстық. Шиелі өңірдің тарихи өлкетану музейіндегі мекендеген жануарлар, дәстүрлері, рухани мол қазынасы, өнері, мұраларымен таныс болып, өте керемет әсерде болдық. Жалпы осы Шиелі өңірі, киелі өңір, біздің мектебіміздің атауын берген Мұстафа Шоқайдың отаны деп айтсақ болады. Сонымен қатар бұл жерде 41 социалистік еңбегер атағын еленген өте ірі тұлғалар дүниеге келген. Шиелі киелі өңір, дәнетасы Ыбырай, әнетасы Нартай, қазақ поэзиясының көрнекті тұлғасы Әбділда Тәжібаев, ғалым Шахмардан Есенов туған топырақ бұл. Қабырғалы қайраткер, белгілі саясаткер, түрк әлемінің көшбасшысы Мұстафа Шоқай да осы өңірдің тумасы. Рухани тоғысу жаңылмаған жүрек атты жылжымалы көрме барысында Мұстафа Шоқайдың портативті машинкасы, мөрі, сиясауыт пен қауырсын қаламы және жұбайы Мариямен түскен отбасылық суреттері көпшілік назарына ұсынылды. Мұстафа Шоқай саясаткер, ол мысалға полиглот екен білулеріңіз мүмкін. Ал бірақ сіздер оның мысалға фотоны түсіріп жақсы көрген білмедіңіздер, мысалға хобби болған. Мінекей сондай жан жақты бір қызықты ақпараттарды халықпен таныстыру үшін, жалпы Мұстафа Шоқайдың есімін кеңірек әлемге таныту үшін, мысалға көптеген адамдардың біздің Астанамызға келетін мүмкіндігі жоқ, сол музейді тамашалау үшін. Ал біздің музейде өте көп құнды ақпараттар бар. Мұстафа Шоқайдың жеке заттарынан портативті машинкасы, сол заттарды әр жердің халқына осы көру оңғайлырақ болу үшін біз мінекей осындай көрмені ұйымдастырған болатынбыз. Көшпелі мектеп музейі жобасын ашқан болатынбыз. Ол жобаның ең басты мақсаты бұл қазіргі таңда көптеген жастарды үлкен зиялыларымызды ұмытпас үшін және де керісінше қызығушылығын арттыру үшін бағытталған жоба музейімізді тек қана мектепте ғана емес, әртүрлі басқа да мектеп музейлерінде немесе басқа да мектептерде, қалаларда және де шетелдерде де көрсету ең басты мақсаттарымыз. Мұстафа Шоқай ұрпақтары көптен көмек берген болатын, ол кісілердің әртүрлі экспонаттар, әртүрлі өзінің Мұстафа Шоқайдың дауысы, Мария Шоқайдың дауысы сынды заттарды бізге табыстаған болады. Айта кету керек, Астана қаласындағы номері 51-ші мектеп гимназиясына 2021 жылы Алаш ардақтысы Мұстафа Шоқайдың есімі берілген болатын. Азғана уақыттың ішінде білім ошағы жанынан мұражай ашылып, құнды жәдігерлермен толықты. Міне, елордалық жас Мұстафа танушылар бұл экспонаттарды еліміздің өзге өңірлеріне де таныстыруды жөн санапты. Бұл әрине құптарлық іс. Әкімдер Жолтаев, Санжар Мансұр, Төреған Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Шел ауданынан.